Баршаңызға сәлем. Бүгін мен сіздермен өте дәмді, нәзік, сондай жұмсақ панкейкидің рецептімен бөлісетін боламын. Ол үшін 3 жұмыртқа, қант және де сары майымызды микроволновкада ыстып қыздырып аламыз. Ерітіп және барлығын венчиктің көмегімен араластырамыз. Сүтімізді құямыз. Сүтіміз бөлме температурасында болғаны дұрыс. Содан кейін еріген сары майымызды құямыз үстіне. Жақсылап барлығын араластырамыз. Ұнымыз, яғни ұнның үстіне разрыхительді қосып, мына жерде 10 граммдық разрыхитель болса, соның где-то бір 7 граммын қосамыз. Өлшеп жасасаңыздар да болады міндетті түрде. Енді ақырындап ұнымызды салып, венчиктің көмегімен араластырып отыратын боламыз. Барлығы біркелкі масса болам дегенше жақсылап араластырамыз және бір шымшым тұз қосамыз. Арасында осылай ханның қолы көмектесіп тұрады. Міне біздің массамыз дайын болды. Енді пісіруге көшеміз. Қызып тұрған сковородкаға, міндетті түрде антипригарный болғаны дұрыс. Қызып тұрған сковородкаға ақырындап аз-аздан саламыз. Құрамында май болғандықтан мен сковородканы майлаған жоқпын. Егер сковородкаларыңыз майсыз жабысып қалатын болса, міндетті түрде астын майлағандарыңыз дұрыс. Енді құйғаннан кейін кішкене күтеміз және жайлап осылай жарылып, пузырлар жарылып жатқан кезінде ақырындап ауыстырамыз. Біздің қазір отымыздың асты 5-те тұр, яғни ең ортасында средний огоньда тұр. Мінекей осылай пузырлар толығымен жарылып, кеуіп кетпей тұрғанда осылай араластырамыз. Әлі беті сұйық болып тұрғаны дұрыс. Енді асты дайын болғаннан кейін міндетті түрде бөлек аламыз. Осымен біздің панкейктарымыз дайын. Енді келесін дәл осылай кезекпен, реттілікпен жасасаңыздар болады. Егер отыңызды тым жай қойып, асықпай пісірем десеңіз, астын аздатып және бетіне міндетті түрде крышкасын жауып пісірсеңіз болады. Бірақ та қатты кептірмей, крышканы ашып аударғандарыңыз дұрыс. Мінекей біздің панкейктарымыздың ортасы қалай пісті және өте воздушный, жұмсақ болып піседі. Мінекей біздің панкейктарымыз, асықпай піскен панкейктардың түрі осындай біркелкі болады. Енді дәл осы реттілікпен қалған панкейктардың барлығын пісіріп аламыз және соңғы панкейкті мен сіздерге оформление жасап көрсетейін. Осындай 3 тал қазақстандық шоколадты кондитерлік мешокқа салып немесе пиалайға салып ерітіп аламыз және панкейктарымызды әдемі тарелкаға салып, еріген шоколадпен әдемі сурет салсаңыздар болады. Бұны қасықтың көмегімен жасауға да болады, басқа бір ыдысқа құйып қойсаңыздар да болады. Барынша фантазияларыңызды қосып, өздеріңіз сәндесеңіздер болады. Түрлі жеміс-жидектерді қосып, сәндеп, таңертеңге таптырмайтын десертті жақындарыңызға ұсынуға болады. Астарыңыз дәмді болсын. Менімен бірге дайындап, каналымызға жазылып, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Ас болсын.